Хей, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Адикон. Бүгін біз Роблокстан андай качок Барриден қашатын боламыз. Видео басталмастан бұрын арнаға тіркеп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Так, мына қараңыздар, качок болып кеткен ғой Барри деген. Немене, өткенде түрмесінен қашып кеткен соң, не шамал тренировкаға барып, арықтап, уж күш шығып, дәу болып кеткен ғой, қарасаңдаршы. Так, қашайық онда. Мә, мынаны қара, біреулер қашып жатыр. Мына қарасай, түрмесі өзгеріп кеткен ғой. Мына іштен қашасың. Мынандай елес бар дей бар ма, немене? Мына іштен өтеміз. Мынау ашылмайды ғой, қайтып ашамыз бұны? Ей, өлі, мә, мынаны қарасай түрін. Қайтып ашады бұл? Мынаны баса ма, бүйтіп ұра ма? Өлі, түсіп кеттім ғой. Ұрады екен ғой. Так, достар, сіздер құртпай арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Так, мынаны ұрамыз ба? Ұрамыз. Ұр! Мә, бір теуіп ұшырғансың ғой. Качок болып кеткенбіз дейді. Мә, мынаны қара, мынаны қарасай, качок Барриге ұқсайды екен түрі. Мә, мына жерде өзгеріп кеткен ғой. Бұрынғы Барриде бұндай емес еді. Ана Барриде, ой, ана құлады. Өй, жөнделеп өтсең де, мынау ұқсайды екен, иә. Мынандайсын басып өтетін, былайынан өтесің. Ей, мынаны алайық. Бүйтіп ала ма? Мынаны алып алайық. Не сындырамыз? Пожарный Барри бар ма? Ойбай, сындырдық. Қаш! Бір теуіп ұшырып жібересің ғой. Короче, качоксың ғой, Барриден қалмайсың ғой әйтеуір. Ол да качок. Мә, мынаны қара, сандық. Ақша бар ма ішінде? Дым жоқ қой. Қаяққа барамыз? Аяққа, қаяққа барамыз? Ей, аяққа секіреміз ба? Ей, мына кнопкаларды басамыз ба? Басайық. Мынаны басамыз. Так, мә, мына жақта біреу жүр ғой. Ойбай, Барри тұр, качок болып кеткен. Кнопка ештеңке баспаймыз ба? Қаш! Қуалап келе жатыр мынау качок. Е, Барри, че там? Е, қуаламай алмайсың. Қандай качок болсаң да, маған десең, қандай болсаң да, ұстай алмайсың мен. Ө, қалды ғой анау. Қаяққа қашамыз? Секір! Че там, е, Барри? Ұстай алмадың ғой ақыры. Сен бұл түрмеңдерінде қашып кетемін мен. Қандай түрме соқсаң да, қашып кетемін. Ал, өй, дым жете алмайды ғой құр качок. Качок дегені болмаса, жүгіре алмайды ғой. Мынаны бір теуіп ұшырамыз. Өз, мә, мына іште тиын бар. Мынау не? Құр сундук па? Керек емес бізге. Мынаған отырамыз ба, не? Уиу! Өтіс! Еба, не болып жатыр? Түстік, кеттік. Ал, есікті ашамыз. Мынаны ашамыз, мынаны. Мә, мынаны қара, туалет стенасында тұр ғой. Өлі, құлап түскенсің ғой. Мына жерді қара, құм болып жатыр. Мә, жер лава болып жатыр, от болып жатыр ғой. Мә, мына ішті қара. Бәле сатып аласың дей ма? Іште секірмейсің ғой, рахат қой. Мынаны басамыз. Достар, каналдағы видеоларды қарап жүрсіңіздер. Осыдан алдын Моана, Моанадағы Мауиден қаштық, соны да қарап көрдіңіздер. Мә, мынаны қара, ағаш. Мынау бағана емес пе? Мә, аузына кіреміз ба? Мына оп оңай ғой, бүйтіп секіресің. Мына білем мен, Барриде өтіп ақ қалдым да бұндай. Е, мына тас құлайтын осы ғой, айттым ғой. Қай жақтан құлайды? Ана шеттен ба? Ол, жүгір, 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 жүгір! Ух, өттім. Ал, итере ма сонда? Жоқ, итермейді ғой. Мә, мына жерде тікендер өсіп кеткен ба? Тікен болып, типа жел итере ма? Дым итермейді мынау. Бар, сәл желдердің де күштерін көбейтіп қойса, өзіңнің ғана емес. Е, мына жерде біреуден қашамыз ба? Кім бар? Качок бар, бар ма? Ойбай! Елес қой мынау. Елес Барри жүр. Вай, қаш. Мынаны бас. Есік ашылды, кеттік. Қаш. Ойбай. Қаяқтан мына жаққа мінеміз? Жаман қатты жүгіреді ғой. Елес па, бір бәле ғой. Елес жүр ғой. Шошып кеткенсің ғой. Қаяқта деп тұрсам. Не істейміз, мынадан мінеміз, ә? Давай, бас. Бас. Е, мына жүрмейді ғой, Барри. Қандай қандай су ағып жатыр, немене су басып кеткен ба түрмеңде? Не дейді мынау? Сумен аты. Ей, сырғанаған емес. Қайттан сырғанаған емес. Е, түсіп қалу керек па ана ішке келгенде? Болды ғой, онда түсіп қал десе түсіп қаламыз ғой. Болды. Екі рет айналып барамыз. Е, есік ашпай ма? Е, кілт тұр. Кілт іздейміз. Мынау ма? Кеттік мына жаққа. Кілт алып келейік. Өлә, есіктер. Мынау, міне, кілт. Кілт жатыр ғой. Кет. Кілтімізді ұстап. Ей, ей, қысылып қалдым. Қысылып қалдым, аш. Сондай екен ғой. Мен келген кезде жабылып қалған ше. Ойбай, итеріп жатыр мына есіктері. Ауыр екен. Так, мына жаққа. Е, мынандай энергетик ішеміз, қатты жүгіреміз, ә? О, уиху. Мә, мына шет өзгеріп кеткен ғой жүгіретін жері де. Хоп, секіреміз. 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 Мына шеттен былай, былай, былай. Ой, оп оңай ғой, мынау жел итереді. Мә, мына астындағы тікендерді қарасаңдаршы сендер, достар. А, тікендер. Жаман сияқты. Мына жаққа барамыз ба, не? Өзгеріп кетіпті түрмесі кәдімгідей. Өзгертіп тастапты. Качок Барри. Былай, мынаған мінеміз, былай, мынаған мінеміз. Мынаған өлі, не сообщение келіп жатыр. Қайсы жазып жатыр, міне істеп жатыр. Так, мынадан былай. Қаяққа барамыз? Былай ма? Бұл жақтан келдік қой біз, ар жаққа ғой, иә? Кеттік. Мхм. Ұшырам анау. Уиху. Ұшам, Барри, чё там? Ұшып жүрсің ғой. А, нелерді қосамыз. Мынаны да басамыз. О, лестница түседі. Мынаны ұрамыз. Гүрс еткізіп бір ашасың. Мә, шырылдап жатыр. Қашамыз ба, не? Біреу келе жатыр ма қуалап? Дүрсілдетіп келе жатқан мен екен ғой. Так, мына жаққа ма? Лабиринт болып кетті ма, не болып кетті? Е, дұрыс таптым. Барри. Қайдасың, Барри? Қаш. Ойбай, мынау. Барри немене, қылмыскер ма? Качок қылмыскер. Өлә. Қаш. Қаш. Аш, аш есікті. Ей, есік қайтып қайтып ашылады. Бесіме жабысып алды ғой. Ашылып тұр ма? Ей, чё там? Қалайсың? Давай, давай. Есікті аш. Аш есікті. Аш. Бол. Қаш. Ой, тупой. Мынаған қайтып кіреміз. Ойбай. Ойбай, есік аш. Есік аш. Қаш. Мынаны іш. Ух, кішкентай болып қалдық қой мынаны ішіп, е. Мынаны есікті ашайық. Жоқ па анау, е? Көрмей тұрмын. Қаш. Қаш. Чё там, еу? Көрмейсің сен мені. Ойбай, есіктер. Қаш. Кішкентай болып қалдық қой біз. Қатты жүгіреміз бе, или жай жүгіріп бара жатырмық па? Қатты жүгіресің ғой, еще мынаны қарасай, тиын дегендер дәу ғой. Бүйтіп алып кетеміз. Мә. Міне, сайқымазақ Барри жүр ғой. Е, қуаламай ма анау? Әшейін андай скин екен ғой. Бәсе. Мынау не? Мә, мынандай зеле ішесің ба? О, қатты секіресің ғой мен. Хоп. Былай, былай. Уиу! Өйтіп секіретін болсаң да, шын өмірде үйдің төбесіне шығып кетесің ғой. Рахат бұнымен өткен. Мынамен былай, мына. Өлә. Түсіп кеттім ғой секірмей. Былай секіреміз. Былай секіреміз. Ұзақ екен, иә, түрмесі. Былай, былай. Хоп, пожарный күтіп алады бізді. Кеттік. Тағы әлі. Ой, кетіп қалды ма? Мына шетте лазер қойып қоймай ма? Ана Барриде осындай ұшып баратып лазерден өтетін. Мә, ұшып бара жатырық қой біз. Былай алдыға, алдыға дейді. Осылайынан жүреміз бе? Так, осы шетте, иә. Мә, төбелесеміз ба, не? Төбелесеміз ба, не? От первого лица қойып аламыз. Атайық онда. Атайық. Атамыз ба? Делай. Қаш, качок Барри. Давай, қаш. Ойбай. Ойбай, мынау. Қайтып қайтып қашады. Так, өйстіп береміз, ә? Бах, атамыз. Бах, атамыз. Бах, атамыз. Бах, атамыз. Мә, мынау қиын болды ғой. Былайынан атамыз, былай, былай, былай атамыз. Мә. Ойбай. Ойбай. Үй, ұстап алып бетіме жабысып. Ha, хпсы сақтала ма жаны? Сақталды. Сақталса бопты. Тарс, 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 ат. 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 Ат, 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 ат. Ат. Вот, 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 вот. Өлтір, өлтір, өлтір. Өлтір Барриді. Мә саған, Барри, мә саған. Мен ұтам деп ойлайдың ба? Так. Мә. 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 Ойбай. Мә. Үй, өлді ғой мынау. Е, ұттым. Ұттым ба? О, ұттым. Ал, достар, осымен видео аяқталып, видеоны арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Тағы да осындай Баррилерден қашайын ба, неше түрлі Барридің түрі бар, картасы көп бұның. Қашайын ба, соны да жазып кетіңіздер. Давайте, достар, пока, чао.